Елбасының жұмыс сапары Ақтөбеден кейін Шығыс Қазақстан облысында жалғасты. Президент Өскемен техникалық жабдықтар зауытына барып, аймақ экономикасына қан жүгіртіп тұрған индустриалдық жобалармен танысты. Энергетикалық және металлургия кәсіпорындарын арнап жабдықтар шығаратын Өскемен техникалық жабдықтар зауытының Қазақстанда баламасы жоқ. Өндіріс ошағы Қазақстандағы үлбі Қазцинк компаниялар және жылу энергетикалық кешендермен қоса Ресей, Финляндия нарығында құрал жабдықпен қамтамасыз етеді. Елбасының келіп кеткен бізге енді күш береді, ынтымақ береді, енді үлкен жауапкершілік. Біз енді мөлшері мына жерде енді 2 миллиард теңгенің жылда продукциясын шығарайық деген жобамыз бар. Елбасының Өскемендегі жұмыс сапары ертең де жалғасады.